Сәлем, достар, біз сендермен Майнкрафт ойнайтын боламыз. Өте қаппыз ғой, кешіріңіздер. Және неткенбіз ғой, жаратқан бітіп қалған сол қайтадан екінші раундта былай енді сөйлейміз. Сәлем, достар, сіздермен бәрі біз Майнкрафт ойнайтын боламыз. Сіздер үшін бәрін жасаймыз. Біз сіздер үшін батырмыз. Біз сіздер үшін ойнаймыз. Кеттік. Жалғастырамыз. Біз бірінші ұйықтап алуымыз керек. Мынау полициялардың үйі. Үстін көрсетейін ба? Үстін жаппаппыз. Міне, үсті бұл бағана асыққанбыз. Сіздерге көрсетеміз деп. Енді Ah. жасаймыз. Енді қазір ұйықтап алайық та жасаймыз. Содан кейін. Кешіріңіздер, кешіріңіздер, достар. Мен кішкене жөтеліп тұрмын. Иә, балам жөтеліп тұр да, күнде тамағы көзі ашиды. Біртеке жеп қойса. Енді сәбіз жеуге болады оған. Сәбіз пайдалы, білесіздер ме? Жеңіздер. Сәбіз деген. Достар, енді бізге тағы ағаш керек. Түсін жабамыз. Иә? Достар, мынандай тек біреу ғана бар. Тек мынанда. Осындай жағдай бар. Шаяндар, солдар үйлеріне кетсе болды тездетіп. Әйтпесе үйімізге кіріп алады. Сіздер де осылай тездетіп жасаңыздар. Біз бағана сіздерге көрсетеміз деп асығып жазғанбыз мынаны. Содан кейін сіздерге көрсетейік деп жібердік. Міне. Тек неге кірмей тұр ма? Бұл екіншісі ғой, екіншісі. Иә, бағана екіншісі болған. Мына бағанша біріншісі болған, енді екіншісі. Тек мына жерде Жабу керек ол жерді. Болды. мына жерде біз тағы бір үй жасайық па? Жоқ, жасамай қояйық. Жақсы болды осы. Тағы бір үй жасайық, достар. Біреу, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Біреу, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Анар, да тұр. Ағаш, осы анандай бар ғой, сол ағаштан жаса алмайды ба? Көрші. Қаш. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Не, мынау қазір былай кетіп, былай етіледі. Біз бірінші мынандайдармен қоңыр ағаштармен үстісін жауып аламыз. Жоқ, мынау күшті үй. Тек ағам айтып отыр, мынау күшті емес деп. Қазір көреміз, иә? Ол былай барады. Ана үйімізге шайын кіріп кетті. Оларды қазір өлтіретін боламыз. Бүйтіп, бүйтіп етіп ал. Мына жерде тек жуынатын бөлме, достар. Дұрыс айтады, жуынатын бөлме. Таңертең тұрасыздар ғой. Сол кезде суға шомыласыздар ғой, сол сияқты. Біздікі өрт су болсын ба? Біз өртке күйіп кетеміз. Ондайда өртке түспейді адамдар. Міне. Міне. А, түн шығып кеттім, түн шығып кеттім. Мына жерде біз түсіп кетеміз. Бір сындыр көрші. Жерден су. Бұл жерді қоршау керек па? Не істеу керек білмеймін. Тек мынандайға кіріп көрейін ба, достар? Иә, кіріп көрейік. Сізге шығатын жол жасап алайық біз. А, кеттік. А, біттік, а, сөйттік. Сөйттік, біттік. А, түн шығып кетті ма, сан шығып кетті ма, күйіп кеттім. Күйіп кеттім ғой, күйіп кеттім ғой. Алар. Ануар, қылыш алып ал, ана сені ұрады. Ұрады, қылыш алшы. Өтінемін. Олар мені ұра алмайды, мен олардан мықтымын тек. Иә. Достар, мына жерде бірақ қазір біз кіреміз өзіміздің жерімізге. Міне, мына жерде. Енді, достар, мына жерде. Мына жерде үйімізге заттарымызды кіріп жасайық. Иә, қылышымызды анандай қылайық па? Басқа қылыш болушы еді ғой, анандай, білесіздер ме? Иә, сондай қылып қоямыз біз қазір. Мына жерде. Достар, достар, мына жерде бірақ бір бір неске бар ғой, мына жерде болу керек. Міне, таптым. Иә, сондай мен қылыш жасаушы едік қой, білесіздер ме? Бұға киімдер де сияды. Ет аламыз. Ондайдар табылады әлі. Талайы табылады ондай. Ондай. Аппақ қылыш керек пе? Ондай балта алып алайық. Енді міне. Достар, осындай ма? Иә. Жарамай қалды. Басқа аламыз ғой. Достар, бізге ондай керек жоқ. Біз киім киіп алайық. Бас не болып қалды ғой? Легон болып қалды ғой. Демон бояп қалды ғой. Иә, мына жерде енді біз не істейік? Мынандай бізге ет керек. Ет керек бізге. А, қарным ашып кетті, қарным ашып кетті менің. Жануарға кір. М? Ана жарылып кетпейді пе? Жарылмайды, мені оқыды. Қойдардың неселерін. Біз мынандай қылышпен өлтіреміз. Міне біздің үйіміз. Сенікі өлтірмейді, иә, анандай не қылышын. Нан Шаян кіріп кеткен бе? Шаянды білесіздер. Бәріңіз білесіздер. Қарама қойыңыздар. Қарама қойыңыздар. Қарама қойыңыздар. Өлтіре алмайды сіздерді. Тұншықтыртып өлтіріп аламын сіздерді. Қазір айтамын. Міне, біздің үйіміз осымен жасалды. Ал мынау жасалған. Бірақ оны ағаштан жасауға болады. Ағаштан жасаймыз. Ертемен десей, десең. Қолынан секірсең, кетіп көр. Басын тап-таза боласың. 4 рет етеміз, иә? Біраз алсын. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Енді тек жақтарына ала саламын. Ағаштан жасылмайды ғой. Көрейік енді. Көрейік. О, о, жақсы болды. Жасалмайды ағашта. Бәле! Достар, күйіп барады. Оны тез арада біз шығып алуымыз керек. Балтамен қырып тастауымыз керек. Я. Жерді күйдіріп тастамайды. Вау! Жұмыртқа тауа. Онымен біз шығара аламыз. Жерді бұрсақ мынаны. Тауық шығарады ғой. Мен бауырымды бір саусақпен ұра салсам, тауық шығарады ғой ішінен. Ал мен ағым жылай қалады. Бірақ мына жерде зомбидар бар кішкене. Қылышпен өлтірейікші одан да, Ануар. Көк қылышпен. Олар сары ғой, біз көк. Ай, өлеміз. Тұншығып кеттім ғой. Тұншығып кеттім ғой. Мына жерде свет бар ма? Ана Ануар, сен анандайға кірісіп едің ғой баяғыда. Көп үйі бар. Көк. Көк, сосын анандай ағаш бит, сондай үйім болушы еді ғой, сондайға кір. Ондай әлі таба алмаймын. Мынандай жерде. Мына жерде бұрында мен бұны баяғыда жазғанмын. Е, соған кірейікші, Ануар. Оған кіре алмаймыз біз. Таба алмайсың ба? Жоқ. Қаншық адам сияқты таба алмайсың ба? Ей, өзіңе қарамашы. Қарай алмаймын. Мен қарай алмаймын. Айна тұр ғой, бара қайна. Достар, қалжың айта салдық біз. Иә, сіздермен ойнап тұрмыз ғой. Достар, біз енді үйімізге кіріп қамалып отырамыз. Қыздар сияқты. Ануар, біз адам сан таңдап алайықшы. Hı? Адам. Достар, кешіріңіздер, біз 5 минутқа адам таңдап алсақ бола ма? Иә. Ой, бәрі. Бізге бәрі сообщение келе берді. Мынау мен жаман апам. 40-тағы атауыш Жоқ, мынандай бізге сатып алу керек. Керек. Ге дейсің бе? Бірақ біз қандай адам? Е, мынандай адам. Қыртқан келген. Бәрі жаным ұстап сүйген бір сұрағым, жадырап күнім болып Жүрші жаным, жүрші жаным ай. Тартынбай бері қарап күлші жаным. Кел құшақтап сүйейін бір сұрағым. Анар, сүттілерін жапсаңшы. Ө, жаппаймын, жүре беремін. Жақсы, жаман болып қалды ғой. Үйім күшті сауынымыз маған. Үстіге үстіге. Бір не самолет машина жасасай жүретін. Жасамаймын, мен кіремін, өлтіремін бәрін. Бәрін Қолмен. Қайнап өлтіремін. Жануарға кірсеңші. Кірмеймін. Сен тез жүріп барасың ғой. А, түсіп кеттік. Көріп отырсыздар ма? Лайк басып отырыңыздар. Лайк дегенді білесіздер ме? Білмейсіздер. Кіріп кеттім, кіріп кеттім. Достар, кешіріңіздер. Дәрде мен суға түсіп алайын. Анар, суға түсші. Уф, өз жеріме барамын. Достар, отырып қалдым. Тұрып қалдым. Сөйтіп қалдым, бүйтіп қалдым, бүйтіп қалдым, сөйтіп қалдым. Бір самолет машина жасасайшы. Жасамаймын мен. Қайсы? Айттың ғой. Достар, тек мынанда бар ғой. Үй. Достар, қалжың айттық. Қалжың ойнап отырмыз біз. Е. Сіздерді күлдіріп қояйық па қазір? Анар, жоқ, самырау кірген сияқты. Анар, кір. Кірмейтін. Ой, мен қайда кеттім? Қазір сен тауып алмасың. Ал, Е, бұны мен барым ойнады. Шымкенттің қыздары зын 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 зын. Аптека болса екен шырқын бым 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 бым. Ал менің қарным болса дәу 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 дәу. Ой, күйіп кеттім, күйіп кеттім. Шығамыз да кіреміз. Аптека болса екен, шіркін. Даң, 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 даң. Жігер деген досым болса ше. Ол боққарын. Білесіз ба? Семізім болса екен, шіркін. Паңк, паңк, паңк. Семізім болса екен, шіркін. Се, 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 се дейсің бе? Қарным болса екен, шіркін. Қарным болса, Достар, достар, біз жай әзілдеп айту. Достар, давай, сау болыңыз.